Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңыз ба, үйіңізге яхшылык аяулы радио тыңдаушылар. Бүгін 10 март, кіші жұма күн, заман 11:25. Дагыстан радиосының нөгі редакциясы өзінің кезекті сөйлеуін басылайды. Эфирда соңғы хабарлар. Кремльдің пресс-орталығы білдіре таған кепте, Сербиядың басы Томислав Николич Россияға іші қыдырума келген. Бүгін Россияның президенті Владимир Путин Сербия коллегасы Мандиолғыз өткөрейік, ем оның барысында стратегиялық яқтан байланыс тұту ақында, политикалық, сауда-экономикалық, ем әділілік негізі бойынша, байланысты беркіту бойынша сорауды ортаға салып қарая. Россия Федерациясының президенті Владимир Путин Яңы Огарёвадағы өзінің резиденциясында Россиядың финансар мониторингінің директоры Юрий Чиханчин мен ем Россиядың ауыл хозяйстволық министрі Александр Ткачевпен іші жолығысын өткөрді. Ем сөзсізде ауыл хозяйстволық министрі мен агропромышленность комплексін өсу ақында мәселеді ортаға салып қарады. Біз білдіріп кеткен кепте Махашқалада Республикалық Мәлет Библиотекасында Дағыстан Маданиятының Министерствосындағы Россиядың халықларының әдет маданият орталықларының әрекетлерін координация ету бойынша советтің ең өткөрілді. Енді аша келе Дағыстан Республикасының маданият министрі Зарема Бутаева республикамызда сондай орталықлардың саны 150-ге жететін ақында айтып озды. Ем еніден армағанда да олардың әрекетлерін күшлендірмеге керегінде тоқталды. Өз сөзінде министр, этнокультуралық ұзлаулардың экспозициясы ашық көрсетілуінген орталықлардың әрекетлер ақында ашық мысалар келтіріп айтты. Әне сондайлардың сырасына Леваша, Онсукул, Сергакала, Навала, Хунзах, ем өзгөлей районлары, Қызлар, Хасавюрт, Избербаш қалалары кіреді. Илғалар алдында өз орталықларының әрекеті ақында Кумтаркала, Навалак, Дербент районларының қыздар қаладың вәкілдері шығып сөйледіле. Айтып озайық, Россияның халықларының әдет маданият орталықларының әрекетлерін координация ету бойынша совет, әдемшілік капиталы деген республикадың оңайлы проектінің яшылға шығарылының рамкасында түзілгөн. Сіз соңғы хабарларды тыңлайсыз. Россия Федерациясының өр суды Махашқаладың алдыңғы мері Саид Амировтың следственный изолятордан больницаға көшірмеге деген тілегін хош көрмеген. Амировты яқлашудың айтуы бойынша, Саид Амировқа саулығы бойынша медициналық яғынан дайымда көмек керек болады, а СИЗО-да ондай оңайлықлар жоқ. Сонма байланысы болып, сұтқа көрсетілінген қағытларға көре, Амиров изоляторда тиісті көмекті алады. Неге десе, оны онда сақлау үшін керекілі ремонт істері жүрітілген. Онан басқалай болып, Сырт Кавказ округының соғысық судының янында ең өткөрілетіған вақытта врачылар дайымда күзет етеді. Сонаман Россиядың өр суды Амировтың ем оның яқлаушысының тілегін хош көрмеген. Ауа әлдері қалай болайық екен. Дағыстанның гидромет орталығы білдіреді аған кепте бүгін республикамыз бойынша ауа ашық бұлытлы. Қысқа болжалға ямыр яумаға қаралады. Күндіз ауаның еліліғі 8, емкеште 5 градусқа етіп барая. Дымқылық 91%. Күн көзінің тууы 6:07, ем оның оңуы 17:52. Сонымен күннің ұзынлығы 11:44 етпеге амалы. Теңізде судың делілігі 7 градус. Біз соңғы хабарларды бердік.
Оныма сізі таныс еткен Зафира Магомедова.